Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Аружан. Бүгін біз «Игра в кальмара» деген сериал түсіреміз. Бұл сериал екі бөлімнен тұрады. Айтпақшы, сіздерге бір сөзім бар. Біздің арнамызда қазір 8 подписчика. Сіздер 20 подписчикқа жеткізсеңіздер, мен зомби апокалипсистің сериал түсіретін боламын. Көргілеріңіз келіп баратса, тез тез тіркеліңіздер, сосын көре аласыздар. Біз видеомызды бастамай тұрып, лайк басып, тіркеліп кетейік. Ал біз көп созбай бастайық. Мә, сабақ әрең бітті ғой. Иә, сол ғой, жаман шаршап кеттім. Және жолда магазинге кіріп шығып едік қой. Иә, міне, мен бірінші су ішемін. Мен болса мынандай жейтін нәрсе жеймін. Қызық болды мектепте. Жоқ, маған мектеп ұнаған жоқ. Неғып? Қойшы, математикадан бірде бір есеп шығара алмадым. А мен тақтаға үш рет шықтым. Көрдім. А мен көшірдім. Так, саламатсыңдар ма? Саламатсыздар ма? Сіздер кімсіздер? Мен сіздерді танымайды екенмін. Мен де танып тұрған жоқпын. Сіздерді бір ойынға шақырамын. Ол қандай ойын? Қай жерде болады? Қаншада болады? Оның бәрі мынаның ішінде. Осының ішінде ма? Так, сонда көптеген адамдар болады, тек оның ішінде бір адам ғана ұтады. Ол еще 10 миллион ала ма? Иә. Шын ақша ма? Иә. Онда точно қатысайық та. Ол қашан болады? Ол ма? Ол қазір болады. Ұйықтады. Алып жүр. Жаттығуымды тоқтатпауым керек. Сәл демалып алайыншы. Мен өзімді қолға алуым керек. Шын айтасың, сен өзіңді қолға алуың керексің. Сіздер кімсіздер? Маған ешкім тиісе алмайды. Жоқ, жоқ, біз жаман адамдар емеспіз. Онда кімсіздер? Біз сізді бір ойынға шақырмақшымыз. Мынау сізге ойынның шақыру хаты. Так, сонда көп адам ішінен бір адам ғана жеңеді, ол 10 миллион алады. Рас па? Иә. Ол қаншада болады? Қазір. Так, алып жүрейік. Апа екеуміздің сабақтың соңына қалдырғанын айтамын да. Мә, және Әйгерім мен Айзере бізді күтпей кетіп қалған ба, не? Солай сияқты, бізді жақтырмайды ғой енді. Жарайды, кеттік. Тоқтаңыз, ханымдар. Ойбай, мыналар кімдер? А, жоқ, біз жаман адамдар емеспіз. Сіздер адамдар талай көргенбіз. Осылай жаман емеспіз деп тұрып алады. Жоқ, біз сіздерді бір ойынға шақырмақшымыз. Ол қандай ойын? Өздеріңіз оқып көріңіздер. Не дейді? Так, көптеген адам ішінен бір адам ғана қалады, ол 10 миллион алады. Как раз менің мамам кедей еді, кредиттері бар еді, соған ақша жеткілікті, даже артық қалады. Менде жоқ. Бұл ақшалардың бәрі менікі болады. Жоқ, кешіріңіздер, бірақ бұл жақта тек бір адам ғана тірі қалады. Тірі қалады деген несі? Сонда қалған адамдар өле ма? Оны қоя берші. Сағат қаншада болады? Уақыты қашан? Қазір. Алып жүрейік. Не істесем екен, не бүлдірсем екен? Е, біреудің, байдың үйін тонап кетейін бе әлде? Жоқ, біреудің итін ұрлап кетейін бе? Не істесем екен? Сен не істеу керектігіңді біз білеміз. Сендер мен не істейтінімді біліп қойыңдар ма? Қазір сені пышақтап тастайын. Жоқ, біз сені бір ойынға шақырамыз. Ол қандай ақша? Қандай ойын? Мынаны өзің оқып көр. Мен оқуды білмеймін. Не, оқуды білмейсің ба? Жасың қаншада өзі? 18-де. Әкел, өзім оқып беремін. Короче, қысқаша, оның ішінде көп адам ішінде бір адам ғана тірі қалады және де 10 миллион ақша алады. Не, 10 миллион? Оны мен қолыма да ұстап көрмедім. Әрине, қатысамын. Ол қашан болады? Ол ма? Қазір болады. Мынаның қолын қатын ұстатып алып кетейік. Туй, тағы жолым болмады. Туй. Ой, ақшам бүкілінен айырылып қалдым. Осы сияқты, иә. Маған кім келуші еді? Және байлар ақша сұрап тұрған болса ше? Бірақ олар менің үйіме келуші еді ма? А, жоқ, менде ақша жоқ, өтінем. Мені ұрмаңдаршы. Біз сізді ұруға келген жоқпыз. Не үшін келдіңіз? Біз сізді ойынға шақыруға келдік. Қандай ойын? Ол жағы қанша төлейсіз? Ақша төлемейсіз, тек қатысасыз. Көп адам ішінен бір адам ғана тірі қалады және ол 10 миллион алады. Бұл керемет ұсыныс қой. Қашан болады, мен оған қатысамын. Ол қазір болады. Алып кетейік, біреу-біреу көрмей тұрғанда. Йо, короче, мен ақа тұрамын, бізді суретке түсіріп ал. Газ, газ. Мә, түрлерің жаман күлкілі. Енді сен тұр. Мә, немен айналысамыз, білмеймін. Біз сендердің немен айналысатындарыңды білеміз. Ей, бісміллә, мынау кім? Беттерін неғып орап алған? Мүмкін ұры шығар. Ей, біздің суретке түсіретінімізді, фото ұрлайын деп жатыр ма? Білмеймін. Біз сендерді ойынға шақыруға келдік. Ол қандай ойын? Тығылмашақ, мүмкін құламашақ, мүмкін 5-5-25. Мүлдем сендер білмеген ойын. Мында көріңдер. Не бұл? Так, не дейді? Бір адам ғана тірі, ай, бір, көп адам ішінен бір адам ғана қалады, ол 10 миллион алады. Мә, мен ұтып кетсем, сендерге мороженое беремін. Мүмкін мен ұтсам, бәріміз бір клубта отырамыз. Мүмкін Астанаға барамыз. Я, қатысайық, иә, иә, қатысамыз. Ол шын ақша болса. Иә, ол қашан болады? Ұзақ демеші. Біреу ұтса, соның арманын орындайды. Келістік. Ол қазір болады. Жүр, мұнда көп адамдар жүр, тез-тез алып кетейік. Іш пысты ғой, не істейміз? Жатып-жатып. Білмеймін, қарным ашып кетті. Қатия ақша да жоқ қой. Не, мына жақ бір құрт басып кетті ғой. Фуй, не мынау? Ара жүр ғой, нақтап киіп алайыншы. Осы жер сияқты, иә. Е, мұнда біреулер келе жатыр. Біздің бұл жерде тұратынымызды қайдан біледі? Білмеймін. Ей, сіздер кімдерсіз? Біз сендерді ойынға шақыруға келдік. Бізді ешкім ойынға шақырып көрмеген. Иә, біз енді шақырып тұрмыз. Ойынның ережелері осы жерде. Так, он көп адамның ішінен бір адам ғана тірі қалады және ол 10 миллион ақша табады. Бұл біздің өмірімізді өзгертеді ғой. Шынымен біз қатысамыз. Апарыңыздар, қалауым болсын. Ей, сіздер не істеп жатсыздар? Так, алып кетейік. Достар, осымен адам жинағандары бітті. Енді келесі екінші серияда игра в кальмараны ойнағандары, ойнап, кім ұтатынын комментке жазып кетіңіздер. Және сары қыз немесе жәнегі Әйгерім, Лил жәнегі басқа балалар, Айдос дегендей, сол қайсысы ұтады, қай бала, қай қыз ұтады, комментке жазып кетіңіздер. Біз осы жерден бірінші сериясын аяқтаймыз.